Қайырлы күн қымбатты көрермен, тікелей эфирде сәті түскен сұхбат хабары. Студияда өздеріңізбен бірге мен Әсел Бақбергенқызы. Бүгінгі қонақжай студиямыздың мейманымен де таныс болыңыздар. Тарихшы, өлкетанушы, сондай Қазақстанның үздік өлкетанушысы Баянғали Құлтаев студиямызда қонақта. Қош келдіңіз аға. Енді бүгінгі хабарымыз Қазақтың салт-дәстүрлеріне арналмақ. Оның ішінде ұмыт болған салт-дәстүр, жалпы салт-дәстүр деген нәрсе қайдан шыққан? Өйткені біздің барлық болмысымыз, адамның өмірге келуінен, өмірден өтуінің барлығы салт-дәстүрмен астасқан. Жалпы дәстүрді ескі тарихпен байланыстырып көрейікші. Салт-дәстүр деген өмір сүрудің жолдары деп түсіну керек. Себебі дәстүрсіз халық, оның аты да болмайды, оның заты да болмайды, оның алатын орны да болмайды. Тіпті жаңағы төсеніші де болмайды отыратын, анда отыратын жерінде. Сондықтан салт дәстүр бұл біздің өмір сүру жолымыз деп түсіну керек. Енді қазақ деп айтамыз ғой бүгін. Алдында қыпшақ ел деп аталды. Оның алдында сақ деп аталды. Енді ол әртүрлі атаумен аталды. Жалпы енді түрк тектес елдер деп аталамыз. Соған кіреміз біздер де. Сондықтан енді соның ішінде біздің қазақтың бір ерекше салт дәстүрлері бар. Мысалға жалпы өмір сүру. Біріншіден былай деп жазады. Қазақтың қандай үйі болсын, қыстауы болсын, киіз үйі болсын, ішінде ілмешек болмайды екен. Құлта қоймайды. Сосын келген адам далада аттың үстінде тұрып, бұл кімнің үйі деп сұраса, шығып шылбырынан ұстайды екен де, я ноқтасынан ұстайды, аттан түсіріп алып, ішке кіріңіз деп шақырады екен. Сосын ішке кіреді, ішке кіріп амандасқаннан кейін төрге отырыңыз дейді келген адамға. Төрге отырып, сосын анау деп шай ішіп алғаннан кейін сен кімсің деп сұрамайды. Жол болсын деп сұрайды екен. Жолың болсын деп. Жолың болсын деген сөз қай жақтан қай жаққа бара жатқан адамсың деген сөз ғой енді. Оның қазақ екенін көріп тұр ғой енді. Солай сұрайды екен. Сосын ол өз айта бастайды. Бағана түгін өттіген сияқты. Қайдан қай жаққа көш болып бар жатыр ма, әлде өз кетіп бар жатыр ма, қандай шаруамен бар жатыр, оны өз айтады. Ана кісі үйдің иесі шұқылап сұрамайды. Енді үйдің иесі дейміз ғой, енді барып сол үйге кірерде жаңағы сол ауылды басқарып отырған адамның я рубасы бола ма, ерекшелігі болады ғой үйлер. Сол үйге барады ғой. Сол құдайы қонақ деп аталады. Сосын егер шаруасы болса, бірдеңе шешу керек болатын болса, бірдеңе айту керек болатын болса, оны келген қонақтың өзі айтады екен. Сондықтан құдайы қонақ дейді қазақтар. Оны сыйлайды. Бірін бірі сыйлап, ерекше атау сонан пайда болған. Енді осыған бір мысал айтып кетейін. Біз құдай қонақ деп жалғыз енді қазақтан шыққанда айтамыз, елмаса біз тектес деп жаңа айттым ғой басында, түркі тектес халықтан болса да, о да солай. Мысалы міне мынау бір кітаптыр, 1940 жылы шыққан. Оның авторы мына Чулошник дейтін орыс, мынау Ленинград пен Москвада шығарылған мына кітап басылып. Осыдан 82 жыл бұл. Оны көрсетіп отқан себебім, біздің қазақтың жеріне топ болып, көп болып, халықтың келгені, оны башқұрттар.
1755 жылы мені жазылды тұр. Мына кітап сол туралы жазған. Соны жаңа Сәрке Батыр қарсы алған туралы бәрінің ішінде бар. Мына кітапты әдейі мен оригиналын көрсетейін деп алып келдім. Себебі Құдай қонақ деген содан шыққан. Соларды қарсы алып, олар 50 мың адам қашып келген. Көшіп келген деп айтайық енді қашып келген. Соны қарсы алып, орналастырып, ол уақытта енді естек деп аталған олар, башқұрттар. Содан мына біздің қазіргі Қарғалауданда Қосестек деген ауыл пайда болған. Себебі Сәрке Батыр орналастырғанда айтқан, ана 50 мың деген көп адам ғой енді. Қазір көп адам, ол уақытта тіпті көп адам болып есептеді. Сосын айтқан ғой, ана Елзайыпты екеуі адасып қалмасын, Қос-қостан орналастырыңдар деп. Содан Қосестек атанып кеткен. Сол бұны айтып отырған себебім біздің қазақтың жеріне, еліне басқа ұлттан көшіп келген бірінші көршілеріміз. Сосын бір жарым жылдан кейін оларға кешірім берілгеннен кейін 24 мыңы кейін көшіп барғанда 26 мыңы біздің қазақтың жерінде қалып қалған. Соған кейбір ұрулар бар. Ұрудың аты айтты да соны естектеп қосады. Содан қалған тұқымдар мысалы, иә. Енді оларды бүгін жіктейін деп атқан жоқпыз. Жалпы біздің қонақ қарсы алу, халық қарсы алу, сосын көршіні сыйлау бір құрметіміз деп есептеп соны айтып отырмын мен. Енді өзі өмір деген неден шығады? Егер әр халық бірін-бірі сыйламаса, бірін-бірі ерекше тұтынбаса, ол дәстүрден ештеңе де шықпауы мүмкін. Сосын жаңа айтып отырмыз, Құда мен Құдағай. Олар ерекше қонақ деп есептелген мен, олар келгеннен кейін, талқылағаннан кейін, отырғаннан кейін екі жаққа келсе де екен. Сырғасын салып болғаннан кейін, батасын алғаннан кейін, енді мынау қандай жанұя болу керек? Бұл қай жерде орналасу керек? Бұған қандай жағдай туғызу керек? Соны сөйлеседі екен. Содан бізде бұзылмас жақсы жанұя болатын сол. Сосын біздің дәстүрімізде бар. Біздерде жаңағы аталарымыз 5 әйел, 6 әйелге дейін алған ғой. Ол қалай болған деп ойлаймын. Мысалға Европада оның 6 әйелі болсын, 5 әйелі болсын, неке қиылмаған. Енді біреу жамандайын деп отқан жоқ, бірақ солай жасалған. А біздерде неке қиылмаған әйел деген болмаған. Мысалы, жаугершілік уақытта қолға түскен қыз балдар, әйелдер болады ғой. Соның жаңағы батырлары бар, соларда билері бар, соларға айтады қалағанды ал енді. Мысалы, біреу келеді де мынаны алам дейді. Сол жерде молдан шақырып алады деген де некесін қияды. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қоңырауын қабылдап көрейік. Алло, көрермен, тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Келіп отырған қонаққа сұрағым. Мына кітаптың аты қалай аталады және қайдан көруге болады? Жаңағы естек рулар туралы айтып жатсыз ғой, көптеген кішкене қателіктерді кездеседі, сондықтан бірімен бірін салыстырғым келеді. Түсінікті. Мына кітапты қайдан оқуға болады дейді? Бұл кітапты мен Мәскеуден Ботанический базар деп аталады. Ескі кітаптарды сататын. Бұл неден алып тастаған кітап библиотекада жоқ. Содан Ботанический базарда ана Чолошниктің ана ішін ашпаса мынау дұрыс көрінбейді. Ана бірінші бетін ашыңыз. Кітаптың авторы. Ана авторы бар. Бұл кітапты сол Мәскеуден Ботанический базардан алдырған кітабым, оригинал. Бұл біздің кітапханаларда жоқ. Біздің кітапханаларда жоқ. Түсінікті. Енді аға, жаңа айтып жаттыңыз ғой, некесі қиылмаған жар қазақтың салтында болмаған деп. Жоқ ондай. Сосын жаңа некесін қияды, сосын алады, сосын ақсақалдардың ортасында батаны алу үшін серт береді екен. Жаңа батыр болсын, би болсын, серт береді. Мына осы әйелден туған бала менікі болады, ұлты да менікі,
dini de menikü, sosun jağı nesi, tili de menikü, endi uy bäri sonuqı bolat. Sosun otau tügen men ol baldarın bärine iye bolam dep ant etedi eken. Ana aksakaldar sosun batasın beredi. Sosun barıp otauın tüget de, sol misal 5-ci el bolsa 5 otau sol jağı sonuqı bolup esepkelinedi. Al bizde de jağıday qolğa tüskendörün bärin şuqurğa salıp alıp jağı misal İtalya'da sosun suğa toltırıp bärdi. Napatırbay sonun içine suğa tüsüp sütken o Rim'nin uaktında. Rim İmperiyası'nın uaktında. Son, onday jok bizde. Bizde nekesiz ayel bulmağın. Men özüm oylayın, bolaşaqta da solay tärbiyelöwimiz gerek jastardı. Ya endi qonaqjaylıq жалпы көршімен қарым-қатынас туралы әңгімемізді бастадық қой. Жалпы қазіргі таңда енді қазақтың салтында көрші ақысы тәңір ақысы деген сөз бар. Жалпы алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық дейді. Жалпы кез келген адамның өзінің жанына жақын көршісі араласатын ортасы бар. Жалпы дәл осы көрші ақысы туралы. Енді қазіргі таңда жаңа жерге көшіп келген кезде ерулік деген дәстүр болған, я қазақта ол дәстүр қазір ұмыт болып жатыр. Ол туралы не айтар едіңіз тарихшы ретінде? Енді жалпы тарихта қай атамыз болса да, тонау түпкі аталарымызды айтып кеткен. Сенің не істеп, не қойғаныңды, не ішіп, не жегеніңді, не естіп, не дегеніңді бәрін білетін көршің. Солай ғой енді. Әрине. Сондықтан сосын біздің қазақта мынандай үлкен o dünyaya varganda, Allah'ın altına varganda deydi ya, Kuday'ın varganda birinci kurşumdan kalay buldum deyip soraydı ki. Degen söz, bu boş kaytılmagan. Yani onu ben birge barıp bilgen çıkım yok ki. Sebebi, kurşunun alatın orını erekşe. Sebebi, senin çıkkan kirgeninde, jılagan külgeninde, söylegen sözünde, bergen asında bärin körüp oturgan kurşun. Sonuçtan bizim kazır kaytattığımızda, bolaşak jastar kaytattığımızda körşüngmenen jaksı bolu kerek. Körşüng körgen zatta tumma menen jaman bol dep айта алмайм, tumma menen jaksı bolu kerek. Tumma degen erekşe go. Bırak tumma bärin birdey bile bermeydi o. Körşü senin asqazanın qalay ekeninde, senin не жеп, не қоятыныңды, тіпті жаңағы шай ішетін кесеңнің қай жерде тұрғанын, қазан ошағының қай жерде екенінде бәрінде біліп отырады. Сондықтан көрші дейтін ерекше. Сондықтан сыйлы болу керек, бір-бірменен бірін-бірін сыйлау керек деп есептейді қазақ. Соны біз болашақ жастарға таратуға міндеттіміз. Қазіргі таңда енді салт-дәстүрлердің көбісі ұмыт болып бара жатыр деп дегенмен енді қазіргі таңда әлеуметтік желі арқылы дәстүрлердің жаңғырып жатқанын да көреміз. Мәселен, құрсақ шашу деген дәстүр қазіргі таңда қайта жаңғырып жатқан сияқты. Жалпы салт-дәстүрлердің ұмыт болуына не себеп, не кедергі? Енді ол дәстүрдің де сосын біздің қасиетіміздің де жоқ болып кетуіне себептер бар. Мысалға мына кітап. Біздердің биыл мектеп бітіргенімізге 55 жыл. Бұл кітапты жазып шығарған себебіміз, біз барған мектепке, Петропавл деген жерде, әуелі орыстың діни оқуын ашқан. Соны қазақтың балдарын соған шақырған, кел оқыңдар деп. Содан қазақтың сол уақыттағы ақсақалдар, ол енді 1904-5 жылдарда басталған ғой, бар ұрысқан, ау біздің дініміз бөлек, тіліміз бөлек, өзіміз бөлек біз. Сендер мына православный церкви соның оқуына шақырып жүргендерің не деп, сол жақта айқай болған. Солай басталған ол Петропавл деген мына Қарғалы ауданының мектебі. Себебі біз кітап жазғанымыз сол. Соны сосын орыс несіне ашқан. Сосын кілең орысша оқи берген, қазақ балдары да орысша оқи берген. Сосын мына бізбен бірге оқығандар бар.
Соларды 5-6 окуп жүргөндө ана казак мугалимдер келип, солар үгүттөгөн. Сен орусча окуп жүрсүң ба, казакча барсайш деп казакчага аударып, жаңалардан интернеттен ашып биз сону бүтүп чыктык. Ону биз китеп кылган себебибиз осуну бизде казак кылган. Казак несин класстарын ашып бизди сол ауданда жалгызак казак мектеби кылып интернет. Башка болмаган. Ул вакытта Ленин аудан, онун ардында Степный аудан деген аудан го. Бирде бир казак мектеби болмаган. Сону бүтүргенибиз тууралы биз китеп жазып чыгардык. Себеби Күлөш дейтин апамыз бот. Сол кисинин аркасында. Сол киси анау Совет өкмөтүнүн вакытында 82-нчи жылы пенсияга чыккан. Пенсияга чыккандан кийин бирден казак класстарын бар жабылганда калат. Содан 92-нчи жылы Совет өкмөтү кулады го. Сосын барып кайтадан ачылган 10 жылдан кийин. 10 жыл тагы да казак мектеби, казак класстары болмаган. Сондуктан энди аны калай зерттемейбиз? Себеби тил дәстүрдин тиеги го. Тил өмүрдин жүрөгү го. Тил деген биздин өмүр сүрөтүн багытыбыз. Осы үшөөн болмаса не болот одан? Сондуктан биз мына жаңа Күлөш деген апамыздын атына мектепке тактайша коёйук. Бул согусунун атын чыгарайык. Жалпы энди өмүрдөн өтүп кеткен адамдар бар, соларды да жаздык. Сондай мындай китеп чыгардык. Сол о да сабак болсун деп айтып отурмун мен. Сабак болсун деп жаздык аны. Быйыл чыгарган китеп мына. Себеби онсуз болмайды. Сондан енді бәрі тілдің тиегінде тұр ғой деп мен соны менен салыстырып атқан сол. Жалпы заман өзгерген сайын салт-дәстүрлер де ұмытылады немесе қайта жаңғырады. Жалпы біздің қоғамда қазіргі таңда ескірген салт-дәстүрлер бар ма және қандай салт-дәстүрлер олар? Біздің қазіргі тұрмысымызға, қазіргі болмысымызға сәйкес келмейтін дәстүрлер бар ма ұлтымызда? Болмысымызға деп айтуға болмайды. Енді қазір ұмытылып кеткен дәстүрлер бар. Мысалы, бір керемет дәстүр бар Маңғыстауда. Март дейміз ғой біз енді. Марттың 14-ті күні көрсет. Амал мерекесі. Иә. Көрсетін күн деп есептелінеді. Сосын енді басталып зерттедік қой. Неге марттың 14-ті күні көрсетті олар? Деп. Ол жердің астында тіршілік пайда болады екен. Ол енді мысалы Самарқанның көктасы ерейді дейді. Самарқан жағын енді бұрын қазақтың жері ғой да. Сөйтіп айтады, жалпы енді соған байланысты болу керек, жаңадай көрсетін дәстүр бар. Сосын бізде не байланысты бар екен деп бізде зерттедік. Бізде Қопаның ар жағында қырат бар. Балпақ қырат дейді. Соған барып зерттесек, марттың 14-ті күні жаңа балпақ деген мынандай жәндік қой. Соның бәрі қардың бетіне шығады. Тіршілік жаңарады. Ана тіршілік пайда болғанын сол көрсетеді. Соларды сүгіретке түсіріп, сосын жаңа терісін алдырып аңшыларға. Соны музейге тапсырып сөйттік. Сосын жаңа Маңғыстауға салып жібердім. Олар күледі енді. Бұл дұрыс екен. Бірақ біз тышқан менен салыстырған мен деп қояды. Енді ол қалжыңшын айтылған әңгіме ғой. Жалпы анау жердің астында тіршілік бар екенін көрсетеді. Соны анау Маңғыстау дағылар біліп отыр. Олар көрсетеді, ол дұрыс күн. Соны жаңағы Адайдың атына қойылған төбе бар, соның басына жиналып ас береді. Оқпантаудың басында. Иә, ол Адайдың атына қойылған енді. Қандай деп аталатын өз атына ғой. Түсінікті. Енді қазіргі таңда енді біздің еліміз енді Құдайға шүкір кең ғой. Батыс өңірдегі кейбір дәстүрлер оңтүстік өңірлерде, орталық Қазақстанда, шығыс, солтүстік өңірлерде кездесе бермейді. Мәселен, енді адам өмірден өткен кезде 100 күндік садақа берілсе, біздің өңірде, батыс өңірлерінде жалпы, ал басқа өңірлерде ондай, мәселен, орталық өңірлерде ондай кездеспейді. Сондай мынау қалың мал оңтүстік өңірлерде жаңағы мықты дамып кеткен деп айтайықшы, ал біздің батыс өңірлерінде ондай дәстүр жоқ. Амал мерекесі де дәл осы батыс Қазақстанға тән дәстүр.
Бул тууралуу эмне айтар эдиңиз жалпы? Мен энди булай истейм. Мен билем. Кай садаканы кайда атап өтөтүн. Биздер да бурун жетисин беретин эт, каз жетисин косуп беребиз деген аң бышыкты бул дурус эмес жалпы. Жетиси өтө керек үйдө өтсө да. Сосын жүзүн бермейтин христиан дини. О 40 берет да, жүздүгүн жок оларды. Эми мен он бирөө жамандайын деп аткан жокмун. Энди бир ретти болмай бир түсүп калган чыгар. Ол мен казактарга ана ортасы бүтөт экен, ана үйтөт экен деген аңгы жок. Иштең айтпайм бул туура. Бирок биздин ата бабабыз ежелден жүз берип келе жатыр. Осы мына батыс Казакстанда. Сондуктан мен сону дұрыс деп эсептейм. Атадан калган биздин салтыбыз, дәстүрүбүз, сосын диний сенимибиз. Мисалы диний сезим деп айтатын себебим, мына Ресейге биз кошулгандан кийин Ресей көп акча бөлгөн. Мына казактарды христиан динине киргизүү керек деп мен жана бир окуп туралды айттым го. Киргизүү керек деген. Содан 3 жылдан кийин энди акча бөлүнгөсүн отчет бермейби? Сонда бий деп жазыпты. Казактарды христиан динине киргизүү мүмкүн эмес. 3 жылда киргизген бир айел мен бир бала гана. Ким бит энди аны ким экенин жазбайт. Ана архивде бар. Жана айел шамасы орусқа тұрмысқа шықты ма екен енді? Иә, бас аура ма, ким бит оны? Содан туған бала шығар деп ойладым мен. Сол сүйдеп жазған тек. Бір айел мен бір оларды көнбейді, олар не киргизуге келмейді деп. Содан кейін біздерде ішендер пайда болған, енді ол басқа әңгіме. Сондықтан сондай біздің бір ерекше қасиетіміз бар. Ол ойлайын біз ата-бабамыз әрден, мысалы 300 жыл бұрындан, 400 жыл білмей берген жоқ қой олар. Иә, бір мән бар әрқайсысында. Иә, солай ғой енді. Жаңа мен дәстүрді айтып отқан жоқпын, мен 14 күн көрсет. Сол сияқты ол біріне байланыс шығар. Енді мен жаңа дін бірінші батысқа келді деп айта алмаймын. Бірақ мен тек единственный орысшылық бітті. Мен тек айтатыным былай. Біздің қазақтың жерінде, мына батыс Қазақстан, қазір 4 облыс болып тұрмыз ғой. Жоңғардың атының тұяғы тимеген жер. Біз жоңғарды ішке кіргізбей, мына не дейтін жаңағы алаң бар мына неде жаңағы Торғай облысымен шектесетін жерде. Сол жерде 1726 жылы біз қырып салғанбыз. Сондықтан жоңғардың атының тұяғы біздің жерге баспаған. Сондай бір ерекшелігіміз бар. Сосын бізге атақ берген. Кіші жүзді найза беріп жауға қой деген сонда берілген. 1726 жылы берілген атақ. Содан кейін барып, недегі жаңағы аңырақай 29 жылы ол одан кейін болған. Ұлытауда жиналған, өйткен бүйткен. Сол одан кейін. А бірінші біздер мына жерде сол босқа атақ бермейді ғой. Кіші жүзді найза беріп жауға қой деген. Мәтел деп айтсаң да болады, сөз деп айтсаң да болады, ошып қалай деп айтсаңдар да, солай біздің ерекше атымыз бар. Жалпы салт дәстүрден бөлек біздің салтымызда, жалпы санамызда ырым сенім, наным сенім дегендер бар, тыйым бар. Бұл туралы не айтар едіңіз? Бұл әрине салт дәстүрмен қатар жүретін ұғымдар. Енді салт дәстүр деген негізгі бағыт десек, өмір сүру салты. Ырым деген соны орындаудың нелері. Мысалы, ананы дәстүрді орындау үшін мынандай ырым жасау керек. Жоралғылар. Соның орындайтын жолдары анау. Анау деген бағыты. Солай деп түсіну керек. Біз негізгі бағыттарды түсіндіруіміз керек. Біздің қазір енді айтып отырғанымызда мына жанымыздағы жастар, жанымыздағы халықтарға барынша түсіндіріп айтайық деп отырмын ғой. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз.
Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Сәлеметсізбе? Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Тыңдап отырмыз көрермен. Ақтөбе өнерінде де көрсу, көрсу жаңағы дәстүрі бар. Дәстүрі бар. Хабда ойыл батысқа қарата, бұрауға қарата. Ол 14-не болатын себебі. Ленин бірінші мартта болу керек негізім. Ленин календарды ауыстырғанда сол 14-не келіп түсетті. Сосын жана ұлы кіші жүзге найза берді жауға қойды деген ол кете заманынан бастап келе тұрған дәстүр. Кетенің таңбасы бар. Крест. Төрт құбыланы төрт түгел билеген деген. Германияға дейін барған кетелер кезінде. Сол айтайын деген. Рахмет көрермен хабарласып, өз ой пікіріңізбен бөліскеніңізге. Жалпы енді әр тарих енді түрлі жалпы салт-дәстүрлерді, жалпы біздің тарихымызды тануға ең енді айнымайтын нәрсе ол әрине кітап. Біз білімнің барлығын кітаптан аламыз, иә, бұл бостан босқа келген жоқ. Жалпы әңгімемізді жалғастырсақ, наным сенімдер туралы айтып жатыр едік жаңа, иә. Енді ол бұғысының айтып отқанда жаны бар енді сөзі. Себебі біздің ескі ден келе жатқан дәстүріміз, ескі сөздеріміз оны бір-біріне байланысты дүниелер ғой. Сосын әр мезгіл келген сайын енді сөздің түрі де нелер де алмасып тұрады. Жаңағы жаңа календар шыққанда 14 күнге ауысты деген оның бәрі де бар, тарихта бар. Бірақ ол айтпайды ғой. 14 күні көрс, я бір күні көрс демейді ғой. Жалпы жаңағы Самарқанның солай деп айтады. Самарқанның көк тасы еріп жердің бетіне тіршілік келген уақытта, сол уақытта көрсет дейді. Жаңа мен тек мына жақтағы бір мысалды айтып жіберем. А, жалпы жаңағы Самарқанда қыстақ сонда болған ғой. Сосын жаңағы Наурызды қарсы алып, содан кейін жайлауға көшеді. Мына біздің тұрған жерлеріміз Ақтөбе облысы көп заман жайлау болған. Жайлау деген сөз ол көшпенділер дегенге ойлай жүрді. Тек бәрі салдырлап көше берген жоқ, олай емес. Малшылар көшіп келген. Малшылар келіп орналасады, әркім өзінің жаңағы жайлауына орналасады. Сосын жаңа батырлары бар, билері бар, ханның нелер нөкерлері бар. Олар артынан келіп жаңа аралайды. Сосын ханның өзінің қыстағы несі болады, жаңа орналасатын жері орда дейді ғой. Сондайлар болады. Ол бір заманда да солай болған. Енді ол жаңағы календардың 14 күнге алмасу, енді ол басқа тарих. Оны әрі қарай кетіп қаламыз ата. Тұп төтір пергіға ауысып кетеміз. Жалпы енді дәл осындай салт-дәстүрдің барлығын, түп тарихын тереңірек білу үшін біздер қандай әдебиетті оқуымыз керек? Салт-дәстүрдің анық-қанығын біз қайдан білеміз? Енді бұл өзі тарих деген тереңде жатыр ғой. Әрине. Мен нені бір ауыз сөз айтып кетейін. Карамзин деген болған. Жаңа «История Российской империи» деген кітаптың авторы. Оны айтып отқан себебім, бұны Карамзинді зерттеді ғой. Ол Карамзиннің арғы тегі түрік тектес халықтан шыққан. Қарамырза деген сөзден шыққан. Сол Карамзин атанып жүрген сол. Сосын Петр Первийдің уақытында, біз қазақ дейміз ғой, енді қыпшақтар жаңағы нені орыстың қанды несін патшасын патшалығын құрды деп айтқысы келмей, алтын ордаға айналдырып, ақ ордан алып тастап, сөйтіп мына кімнің жазған кітаптарын жоққа шығарып өзгерттірген.
Бирок Карамзиндин атынан жазган менен 3-ші, одан кейін 4-ші данасы шыққан. Онда 4-ші данада біздің қыпшақтары жоқ, 60 дағандар. Оны жаңағы орыстың патшалары қыпшақтар жасады деп айтқысы келмей, соған болған. Енді ол ар жағындағы Карамзиннің. Сосын енді мына Чувашевтің кітабын көрсеттік қой мынау. Бұнда қазақтар туралы, қазақ пен башқұрттар туралы жазылған. Бұның да уже жазылғанына қазір 80 жылдан асып кетті ғой. Бұл да міне Москва, мына Ленинград дейді, сол жақта басып шыққан. Сосын мынау біздің мінекей мынау Мұхтар деген оқымыстымыз бар. Бұл алдағашан зерттеген, бұл Орал облысында, қазір Атырау облысында тұрады. Бұл мынау архивтің бәрін бізден бұрын барып зерттеген адам. Мына кітаптың ішінде де біраз зат бар. Сосын енді орыстарды да жамандай бермейік. Мына Вяткин деген бар, Михаил Вяткин деген сырым, батыр сырым зерттеген. Ал енді ол орыстың жазушысы болған менен мұғытып зерттеген. Бұнда мына ордың арғы бетіне шыққанда, ор деген бізде де өзен бар ғой, ордың арғы бетіне шыққанда үш бағытта болатын жаңағы жібек жолының. Соны жазып кеткен. Біреуі оңай тауып алуға. Паэргезу дейді да, дурткаренский дейді, төрт қара деген сөзді ғой енді. Біреуі чумакайский дейді, шумекей деген сөз. Үшіншісі орта жүзге қарай кететіні джаппас дейді, джаппас деген ру болған. Соның бағыты. Соныменен зерттеп біздер қазір нені жасаймыз ба деп жатырмыз, экспедиция шығарамыз ба. Студиямызға келіп, уақыт бөліп, дәл осындай сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.